Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде күндізгі жаңалықтар топтамасы. Осы сағатқа келіп түскен ақпараттармен таныстыратын мен Алданазар Нағымет, сұлды аударма қызметінде Айткүлік Садықова. Президент әлеуеті жағынан аз қамтылған көппалалы отбасыларға басымдық берілетінін отбасымызға келген жұмыс сапарында және бір пысықтап айтқанда. Бұл ретте аз қамтылған отбасылар мен көппалалы жанұяларға қанша пәтер бұйырғалы тұр. Ол туралы құзырлы сала басшысы бізге арнайы берген сұхбатында айтып өтті. Биыл құрылыс саласына 30,1 миллиард теңге қаржы бөлінді. Оның ішінде әлеуметтік нысан құрылысына 9,2 миллиард, тұрғын үй құрылысына 20,9 миллиард теңге қаралды. Бұл ретте жергілікті аз қамтылған отбасылар мен көп балалы жанұялар қашан баспаналы болады деген сұраққа келсек, оның жауабы мынадай. Сатып алу құқығынсыз тұрғын үй құрылысына 24 көпқабатты тұрғын үйлер соғылды. Соның енді бел Шел ауданында бір үй, Қазал ауданының Әйтеке би кентінде 6 үй, қалғаны қалады. Сол батыр, бұл топтарға 24 сол көпқабатты үйдің 984 пәтері әлеуметтік жағынан аз қамтамасыз етілген отбасыға береді. Соның ішінде көпбалалы аналарымызға 431 пәтер беру жоспарланған. Бұған қосымша Бәйтерек мөлтек ауданынан бала мекен бағдарламасы бойынша Болат Өтемұратовтың жеке қорынан 100 пәтердің құрылысы жүргізілді, оған қосымша тағы 50 пәтерді облыстық бюджеттен бастап, бүгінгі 150 пәтердің тұрғын үйлердің құрылысы басталып кетті. Оның амандық болса бірінші үйінге алғашқы 100 пәтерін табыстаймыз деп жоспарлап отырмыз. Бойынша баспана кезегінде тұрғандар саны 27906 адамды құрайды, ал әлеуметтік осал топ бойынша 14074 адам кезекте тұр. Кредиттік тұрғын үйлер бойынша сала басшысы мынадай мәлімет айтты. Несиелік тұрғын үйлердің сол жағалауда биылғы жылы 17 көпқабатты тұрғын үй құрылысы жүргізілді. Соның биылғы жылға облигациялар шығару есебінен 5,2 миллиард қаржы бөлінді. Бұл жұмыстарды биыл жылдың соңына пайдалануға береміз деп отырмыз. Жалпы тұрғын үй мәселесінде сол жағалауда 50 көпқабат тұрғын үй болады, бірінші осы алғашқы несімен, жылдың қорытындысымен. Айнұр Тұңғышбаева, Бекболат Әбденов, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы. Сот жүйесінің цифрландырудың қарапайым халыққа тигізер пайдасы қандай? Жұртшылық жаңашылдықтарды дер кезінде меңгеріп жатыр ма? Ол үшін қандай қадамдар жасауымыз қажет? Бұл мәселелер облыстық сот мамандарының аудандардағы көшпелі жиынында кеңінен талқыланды. Әрбір жаңалықты енгізбес бұрын оның халық арасында қабылдануы тәжірибе жүзінде сыналатыны анық. Дегенмен оның нәтижелі болуын уақыт көрсетеді. Сондықтан сот жүйесінің мамандары әрбір жобаны енгізерде елеп екшіп жан-жақты зерделейді. Онан соң жаңа тәжірибенің салаға сіңісіп кетуін бақылайды. Қажет болған жағдайда заманауи технологияларды пайдалану тәртібін түсіндіреді. Сырдария ауданында өткен басқосу осының дәлелі. Ауылында отырып, елінде отырып, сотқа келмей ақ мәселелерін сол жерде шешіп, шешімін тауып, сөйтіп жатыр, оның өзі үлкен көмек халыққа. Қай жағынан дейсіз ғой? Ол психологиялық жағынан да, финанс жағынан да дегендей халықтың пайдасы тиіп жатыр халыққа. Әсіресе мына қарапайым халық. Орталыққа сотта келіп, өмірі соттың есігін көрмеген қарапайым халыққа ол үлкен әсер етеді. Мен сотқа бардым, ау бұл не болды, жаңағы халық не дейді деген мәселе ол адамның жүйкесіне әсерін тигізбей қоймайды. Облыс бойынша соттар әкімшісі басшысының орынбасары Мөлдір Асанованың қатысуымен өткен көшпелі жиын Жалағаш ауданында жалғасты. Еліміздегі заңдар мен кодекстердегі сот жүктемесін оңтайландыру және қылмыстық заңнаманы одан әрі ізгілендіру мәселелері бойынша енген өзгерістер мен толықтыруларды түсіндіру кездесудің өзегіне айналды. Тиімділігі оның екі жағдайда тиімді. Мысалы, қала жаңа орталығынан шалғай жақтарда орналасқан халық үшін ол келіп аудандағы, қаладағы сот отырыстарына қатысу, ол біріншіден жаңа қаражат мәселесіне келіп тіреледі, екіншіден бірінші неше шақырым жерді жүріп келу мәселесі. Осы екі жағдайда проблеманы шешу үшін осы виртуалды сот құрылды. Әр ауданның 2-3 ауылдық округтерінде, мысалы Сырдарияда Бесарық, Амангелді, Қоғалы көл ауылдық округтерінде құрылды.
Былтырдан бастап аймақтағы соттарда татуласу орталықтары, фронт-офистер, медиация кабинеттері ашылды. Бұл ретте түнгі сот, виртуалды сот пилоттық жобаларының жұмысты жетілдіруде үлесі зор. Әсіресе Шалғай ауыл тұрғындарының сотқа қатысуы жеңілдетілді. Бұл үшін әкімдіктерімен бірлесіп бірқатар ауылдарда арнайы кабинеттер жасақталған. Жүздесу барысында тараптарды бітімгершілікке шақырудағы медиаторлардың рөлі сөз болды. Сондай-ақ соттарда іске қосылған Трюконов мобильді қосымшасы арқылы сот процестеріне қатысу, QR-код арқылы сот қызметтеріне қол жеткізуге бағытталған арнайы базалық топтама туралы кеңінен мағлұмат берілді. Ол мобильді версия деп айтылады. Сіздерге демонстрация жасап жүрейін. Мысалы, қазір қарап отырсаңыздар, өздеріңіз көріп отырсыздар сот залында, иә? Мен телефонмен қатыса аламын да. Ұялы телефон арқылы сот процесіне қатысуға мүмкіндік бар. Бұл қазіргі жаңалықшыларымыз виртуалды сот деп айтқан. Бұл жерде мен қазір залға жазылып отырмын. Негізі қосылғаннан кейін сот отырысының қатысы тарапқа қоңырау шалады ғой. Осылайдан сот процесіне қатысып мобильді арқылы. Ал диджитал агент қосымшасы сот органдарының жұмысын бағалауға мүмкіндік беріп отыр. Оған түскен жазбаға небәрі 5 минут ішінде кері байланыс орнатылады. Цифрлық жүйенің тұрғындар үшін тиімді тұсы да осы. Асқат Тәжиев, Талғат Сыдық, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы, Сырдария, Жалағаш аудандарынан. Қала іргесіндегі тоғайдан өрт шықты. Қалалық төтенше жағдайлар басқармасының мамандары 10 гектар аумаққа тараған қызыл жалынды сөндіруге жедел кірісті. Дала өртін ауыздықтауға 60-тан астам құтқарушы қатысты. Иделгей саяжайына қарасты тоғайдың өртеніп жатқандығы туралы дабылды шақырту өрт сөндіру байланыс бекетіне сағат 16:00 түседі. Санаулы минуттардан соң отқа оранған аумаққа қалалық орман шаруашылығы төтенше жағдайлар басқармасының құтқарушылары келіп жетті. Мамандырылған құрам дереу тоғайды шарпыған отты сөндіруге кірісті. Бұл жоспарлы оқу-жаттығу жұмысы ғана. Мұнда мамандардың жылдамдығы, әбжіл әрекеті, техника құзыреттілігі тексерілді. Апат айтып келмей, құтқарушылар тосыннан келген жағдайға қашанда дайын болуы тиіс. Ал ала отты ауыздықтау үшін олар шұғыл әрі жылдам қимылдауы қажет. Өрт қаупын алдын алып, кәсіпкерлікті шыңдауға бағытталған оқу-тактикалық жаттығуға 64 қызметкер, 8 техника жұмылдырылды. Аймақ климатына сәйкес жазда өңірімізде ыстық ауа райы қалыптасады. Онан қалды күннің жел болуы тұтанған өрттің өрши түсуіне ықпал етуі мүмкін. Осының салдарынан өрт оқиғалар жиілейді, дейді мамандар. Былтыр облыс орталығында 226, жыл бастан бері 41 өрт жағдай тіркелген. Қаламызда осы дала өрттерін және де орман өрттерін алдын алу барысында біз қаламызда аптасына өрт сөндіру қызметкерлерімен екі рет үгіт-насихат жұмыстарын жүргізіп, үнпарақтар таратудамыз. Қызылорда қаласының төтенше жағдайлар басқармасынан екі қызметкер, бір техника, Қызылорда облысы төтенше жағдайлар департаментінің өрт сөндіру және авариялық құтқару жұмыстары қызметінен 5 техника, 41 қызметкер және де орман шаруашылығынан 20 қызметкер, 3 техника жұмылдырылды. Сонымен қатар мынау Ақсуат Ақжарма ауылдық округтерінің әкімінің шешімімен құрылған ерікті өрт сөндіру жасақтары қатыстырылды. Халық арасында біз енді үгіт насихат жұмыстарын жүргіземіз. Өртке байланысты әуесқой балықшылар болады, балғаулап кездейсоқ өрт жағады, содан от кетеді. Қазір өзі өрт маусымы ноябрьдің біріне дейін өзі өрт маусымы болып есептеледі Қызылорда облысы бойынша. Соған сәйкес біз осындай үгіт насихат жұмыстарын жүргіземіз. Ескерту хаттар таратамыз. Мына күріш еккен алқаптар бар, бақша егетін алқаптардың бәріне ескерту хат, қожалықтармен сөйлесіп ескерту хаттар таратамыз. Тілсіз жаудың алдын алу бағытында шаралар маусым айында қалалық мәслихаттың кезекті сессиясында қаралатын болады. Сондықтан депутаттар корпусының мүшелері де оқу-жаттығу жұмысына қатысып, құтқарушылар жұмысымен жақынырақ танысты. Сондай-ақ саланың материалдық техникалық мүмкіндіктерін байқап, тілсіз жауға тосқауыл болудың тетіктерін бағамдады. Бізде енді көп тараған өрт қауіпсіздігіне байланысты мәселе мына дала шөптерінің, ағаштардың өртенуі. Біздің күн өте ыстық болғаннан кейін сондай жағдайлар көп болады. Соны біз бірге қарап, сосын ақпарат, жаңағы халықтың арасында сол ақпараттандыру жұмыстарын ары қарай жүргізу қалай болады, соның барлығын сараптама жасаймыз. Кезекті өрт тактикалық жаттығудың негізгі мақсаты тоғай және дала алқаптарындағы өрттердің алдын алу және мекеменің техникалық әлеуетін арттыру болып табылады. Еламан Жаматов, Алфамыс Әшірбеков, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.
Жаңа ғана келіп түскен ақпар, Қазақстан Республикасының кезектен тыс президент сайлауына әзірлік қызу жүруде. Бүгінде сайлау учаскелері белгіленіп, сайланушылардың тізімін ақтылануда. Сайлау науқан алдында Елордадан Орталық сайлау комиссиясының мүшелері Сыр өңіріне келіп арнайы семинар өткізді. Тойдың болғанынан бұл атсығызық дегенде кезектен түс өтетін президент сайлауы ел аузында қызу талқылануда. Президенттікке 7 кандидат тіркеліп, бүгінде сайлауалды үгіт насихат шараларын жүргізуде. 2017 жылы Қазақстан Республикасының сайлау туралы заңына бірқатар өзгерістер енгізілді. Орталық сайлау комиссиясының өкілі семинар барысында заңнамадағы ең басты жаңғыртуларды түсіндіріп, сайлауды ұйымдастырушылардың рөліне тоқталды. Өзгерістер өте көп. Оны біріншіден Орталық сайлау комиссиясының мүшелері жалпы олар тек қана өзі на освобожденной основе жұмыс орында болатын еді. Енді қазір мына аумақтық комиссияларда төраға орынбасары болмаса хатшысы сол түрде жұмыс ақшалай на освобожденной основе жұмыс жасайды. Ол бүкіл Қазақстан бойынша кемінде екі адамнан болғанның өзінде 400 адамнан астам болады. Сосын сайлаушылардың тізімдері дайындалған. Ода жаңа ерекшелігі бар. Қазіргі таңда облыс аумағында 366 сайлау учаскесі белгіленіп, тиісті құрал жабдықтармен қамтамасыз етілді. Сайлауды өткізуге 2700-ге жуық комиссия мүшесі жұмылдырылып отыр. Ал аймақ бойынша дауыс берушілердің нақты тізімі әлі де жинақталуда. Әзірге сайлауға қатысты арыз шағым түспеген. Сайлаушылардың 20 маусымға белгіленген саны облыс бойынша 490898 сайлаушы тіркелген. Енді алдағы 5 күннің ішінде осы сайлау учаскелері, сайлау комиссиялары әлде де болса нақтылап 25 мамырдан бастап сайлаушылардың назарына жеткізетін болады. Әрбір сайлаушы өзінің дауыс беретін учаскесіне келіп, өзінің бар жоғын тексеріп, нақтылауына әлі уақыт бар, сондықтан 25 мамырдан бастап толық сайлаушылардың тізімі бекітілетін болады. Сыр өңірінде президенттікке үміткерлердің 1601 сенімді өкілі тіркеліп, үгіт шараларын жүргізуде. Маңызды саяси науқан туралы халыққа кеңінен насихаттау үшін бүгінде 238 баннер мен билбордтар көрнекі жерлерге ілінді. Айта кетейік, кандидаттардың үгіт насихат шаралары 7 маусым күні түнгі 24:00-де аяқталады. Әділбек Жаханов, Ахан Алиев, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы. Тікелей эфирде жаңалықтар. Теңізді өлкенің төл перзенті, білікті журналист, белгілі жазуша Жарық Сәдібекұлының 80 жылдық мерейтойы туған жерінде тойланды. Арал тағдырын адам тағдыры деп білетін қарымды қаламгерді жерлестері үлкен құрметпен қарсы алды. Айжарық Сәдібекұлы Көкарал түбегіндегі шағын ғана қарымыз дейтін балықшылар ауылында дүниеге келген. Содан болар теңіз тағдыры, балықшылардың тынымсыз тіршілігі туралы жиі жазады. Айдын өлкенің төл перзенті алғаш еңбек жолын облыстық Ленин жолы газетінен бастаған. Тәжірибесі толысып, қаламы төселген журналист кейін республикалық сұхбат және халықаралық Түркістан газеттерінің Қызылорда, Ақтөбе облыстары бойынша меншікті тілшісі болды. Айжарық Сәдібекұлының басты ерекшелігі кез келген жанрда еркін қалам тербейді. Әсіресе жазған очерктері оқырман жүрегінен жол таба білді. Мерейтой иесі туралы Арал ауданының құрметті азаматы ардагер журналист Шаграт Тармағамбетов осындай пікір білдірді. Ашық мойытқа шыққан алып деген кітабын беріп жіберген екен. 2006 жылы баспадан шықты. Бұл кітапты түгел оқып шыққан адам бір мектептен өзіне, бір мектептен. Өйткені көп деген соның ішінде данныйлар, фактілер, облыс өміріндегі керемет-керемет оқиғалар жазылған. Айжарық Сәдібекұлы журналистика мен жазушылықта қатар алып жүрген ерекше талант иесі. Қаламгердің «Дария жыры», «Көктемін күткен ару», «Аққымның ақ түндері», «Балайы», «Ашық мұхитқа шыққан алып», «Жұмыр жерде біз бармыз» секілді оннан астам кітабы бар. Теңіз суы тартылып балықшылардың елден үдере көшкен көзін көзбен көрген жазушы алдағы уақытта «Теңіз тағдыры» деген жаңа туындысын жарыққа шығармақ. «Теңіз тағдыры» деген кітап жазып жүрмін. Осы аяқталуға жақындап қалды. Арал тағдыр туралы әркім жазып жүр, бірақ көбісі дұрыс жазбайды. Біреуден естіген әңгімесі бойынша жазады. Кім қиғаш? Мен соған үйде отырып зығырданым қайнайды. Олай болмайды ғой. Зерттеу керек, тексеру керек. Әрбір оқиған зерттеу керек. Олай болмайды. Өйтіп теңіз тағдыры деген ел тағдыры ғой. Соғыс жылдарындағы балықшы әйелдердің мехнаты көрген суреттеледі. Сұрапыл деген повестінде, Сұрапылдың ақыры деген повестерінде.
Бұл енді қазақ әдебиетінде кездеспейтін, бұрын кездеспеген образдар. Ақшабақ бейнесі арқылы сол кездегі бүкіл әйел аналардың жан кешті еңбегін бейнелейді. Тарихқа қалам тербеген атты салтанатты кеште аудан әкімі мерейтой иесіне құрмет көрсетті. Шапан жау атын мінгізіп, елдің ыстық ықыласын жеткізді. Әбіш Кекілбаев ағамыздың даналы сөзі бар. Қона білгенге қот қонады, бағалай білгенге бақ деді деген. Құрметті Айжарғаға, біз сізбен мақтанамыз, біз сізді қашанда бағалаймыз. Өзіңіздің қай уақытта да осы туған жерге деген шынайы ықыласыңызбен, ыстық көңіліңізбен әр уақытта елдің аманшылығын біліп, елдің жақсылықтарына атсалысып, игі бастамаларының басында бірге жүресіз. Сондықтан бүгінгі аға сіздің мерейтойыңыз құтты болсын. Тағылымды шараға қаламгердің әріптестері мен замандас достары қатысып, пайымды пікір, орамды ой айтты. Айта кетейік, Айжарық Сәдібекұлының 80 жылдық мерейтойы туған ауылы Ақбастыда да кең көлемде аталып өтті. Әкімжан Жолтаев, Алмат Меңдібаев, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы, Арал ауданынан. Атағы алысқа шаппаса да, ел ішінде өнегесі талайға шырақ болған жандар жетерлік. Сондай болмысы бөлек тұлғаның бірі ұлағатты ұстаз ақын Сақтапберген Қоспаев. Сан өнерді бойына тоқыған мәдениет майталманының өскелең ұрпаққа үлгі ету мақсатында шығармашылық кеш ұйымдастырылды. Қасиетті қармақшы топырағы өрелі өнерпаздарға кенде емес, ал кеш иесі Сақтапберген Қоспаев өнермен білімді қатар қамдаған жан. Тарихтың таңғажайып сырларын бүгінмен қауыштырып әдебиет әлемінде де өзіндік қолтаңбасын қалдырды. 2017 жылы ғұмырдың алтын белгісі атты жыр жинағы жарық көрген, ғылыми ізденіс жолындағы оқушыларға бағыт бергені бір төбе, еңбегі еленіп білім беру ісінің майталманы медалімен шығармашыл ұстаз төсбелгісімен иемденген. Кеш барысында ұлағатты ұстаздың озық қырлары айтылып, ақын шығармашылығынан туындылар орындалды. Шырабат қала жұртында өтіп жатқан археологиялық қазба жұмыстарына қатысып жүрмін. Тағы басқа да барлығы экспедицияға қатысып, сол көп деген ескерткіштердің, көне ескерткіштердің тарихымен танысып, соны зерттеп, оны жазып, кейінгі жас ұрпаққа насихаттау жолында жұмыс істеп жатырмын. Бұл кездесудің негізгі мақсаты келешек жас ұрпақтарға берер тәлім тәрбиесі көп. Соның ішінде айтар болса, қазіргі кездегі мен өзім сол ұстазымыздың ұстанымы мықты дейді, яғни шәкірт ретінде айтар болсам да, ағайымыздың сан қырлы, жан жақты әрбір ісі және сонымен бірге шығармашыл жұмыс жасауы өте жоғары деңгейде. Бүгін мәдениет және өнер қызметкерлер күні. Осыған орай сала мамандары кәсіби мерекені сахнада емес ойын алаңында атап өтті. Салауатты өмір салтын қалыптастыру мақсатында өткен спартакиада облыстық қалалық мәдениет ұжымдары қатысты. Мәдениет қызметкерлері спортпен шұғылданып, салауатты өмір салтын қалыптастыруды дәстүрге айналдырып келеді. Биыл екінші рет ұйымдастырылған спартакиадаға музей, архив, театр, филармония ұжымдарынан құрылған 9 команда өзара бақ сынасты. Мұндай салалық жарысты өткізудегі мақсат жастар арасында дене тәрбиесін насихаттаумен қатар бұқаралық спорттың әлеуетін арттыру, дейді ұйымдастырушылар. Біздің жарысымыз 21 мамыр мәдениет және өнер қызметкерлері күніне арналған. Ұйымдастырушылар жарыстың Қызылорда облысының мәдениет, мұрағаттар және құжаттама басқармасы және біздің облыстық салалық кәсіподақ мәдениет, спорт, туризм және ақпарат қызметкерлерінің кәсіподағы. Жарысқа облыстық мекемелерден, қалалық мәдениет бөлімінен барлығы 9 команда қатысып отыр. Жылда өткізуге тырысамыз. Биыл енді ойын түрлерін көбейтіп өткізіп жатырмыз. Спартакиада шағын футбол, отбасылық эстафета, қол күресінде 4 ойын түрінен өткізілді. Алдын ала жеребе бойынша жарысқа қатысушы ұжымдардың реттілігі анықталды. Сайысқа үлкен дайындықпен келген командалар алғашқы минуттардан-ақ келісті ойын өрнегін көрсете білді. Бүгінгі мерекемен барлықтарыңызды құттықтаймын, мәдениет және өнер саласының қызметкерлерін. Және де біз отбасымызбен филармония, облыстық Қызылорда филармониясының атынан келіп тұрмыз.
төрт сайыстан өтіп жатыр бүгінгі сайыс. Соның біз екі түрінен қатыстық біз. Жеңіс тілейміз енді өзімізге. Жарыс тартысқа толы болды. Жалпы Спартакиада қорытындысы бойынша бірінші орынды облыстық филармония жеңіп алса, Нартай Бекежанов атындағы музыкалық драма театры жүлделі екінші орынды қанжығасына байлады. Ал қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімі үшінші орынды иеленді. Аида Мұхтар, Иса Шарипов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы. Сыр өңірінде шахматтан жасөспірімдер арасында ел кубогының бірінші кезеңі басталды. Биыл 13 мәрте ұйымдастырылған тақта үстіндегі тартыс қоғам қайраткері Аралбай Махамбетовті еске алуға арналған. Жарыстың ашылу салтанатына жиналғандар алдымен Аралбай Махамбетовтің өмір жолынан сыр шертетін естеліктерді тыңдады. Ұстаздық жолды таңдаған біртуар азамат өңірдің қоғамдық саяси өміріне белсене араласып, елге адал қызмет етуді ұстаным еткен жандардың бірі. Шахматтан ел кубогының ауқымы жылы өткен сайын кеңейіп келеді. Биыл 13 мәрте ұйымдастырылған жарысқа еліміздің барлық облысынан және Қырғызстаннан 350-ден аса жас шахматшы қатысуда. Аралбай Махамбет мемориалы және Қазақстан Республикасының балалар кубогының бірінші кезеңі бүгін басталды. Бүгін блицтен арғы күндері классикадан болады. Жалпы Қазақстанның 17 регионның спортшылары келіп отыр, және Қырғызстан Республикасының спортшылары. Турнирде ойнаған балаларымыз жақсы нәтиже көрсетіп отыр. Қазақстан Республикасының кубогының кезеңіне кіріп тұрса, Қазақстанның бір ең мықты жарысы деп есептейміз біз. Ой жүйріктігі сыналар айтулы додаға Дилера Ғабитова Атырау облысынан келген. Атыраулық бұрымды болсында шахматтың блицтері бойынша шеберлік сынасуда. 9 турдан тұратын кездесудің алғашқы 2 кезеңін жеңген шахматшы турнирде жеңімпаз атануға дайындығым жеткілікті дейді. Бұл жарысқа барлық қалалар қатысып жатыр. Әзірше 2 тур өтті, 2-үнде де жеңдім. Алдағыда 7 тур қалды, оның барлығын ұтуға тырысамын. Ал Амира Бақыт ең жас жарысқа қатысушылардың бірі. Небәрі 7 жастағы бүлдіршін ел кубогында шахматтың классика түрі бойынша бақ сынайды. Мен шахматты 5 жасында бастап үйрендім. Мен бүгін жарысқа Атырау қаласынан келдім. Аталмыш жарыс республикада ең жоғары дәрежедегі шахмат турнирлерінің қатарына енеді. Сайысқа әлем және Азияның бірнеше дүркін чемпиондары Әсел Серікбай мен Әзірке Нұрғали сынды спортшылардың қатысуы осыған дәлел. Сондай-ақ сайыс барысында қатысушылардың спорт шебері атануға мүмкіндіктері бар. Айта кетейік, айтулы додада 24 мамыр күні қорытындыланады. Әділжан Бердібеков, Бүгінбай Байсалы, Тұрхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы. Күндізгі ақпараттар реті осындай. Біздің жаңалықтарымызды және басқа да бағдарламаларымызды Қызылорда.кз сайтынан көре аласыздар. Ал қазір бүгінгі күнге арналған ауа райы болжамы, ауа райының демеушісі Сұлтан Плаза 5 жұлдызды қонағы. Амандықта жүздескенше. Әр адамның өмірінде ерекше маңызды күндер мен айшықты оқиғалар болады. Балрум банкет залы үйлену тойы мен қыз ұзатуға, мерейтойға және басқа да салтанатты іс-шараларға таптырмас орын. Сіздер үшін жаңартылған мәзір, үздік аспаздар, мінсіз қызметкерлер және бағалары 3500 теңгеден басталады. Сыйлыққа фотосессия және 5 жұлдызды Сұлтан Плаза қонақ үйіндегі номер. Балрум банкет залында ұмытылмастай мереке өткізіңіздер. Арал ауданында күндіз 22, түнде 12 градус жылы болады. Қазалда ауа температурасы күндіз 24, түнде 13 градус жылыны көрсетеді. Байқоңырда күндіз 25, түнде 14 градус жылы болады. Қармақшыда сынап бағанасы күндіз 25, түнде 14 градус жылыны көрсетеді. Жалағашта күндіз 26, түнде 15 градус жылы болады. Сырдарияда күндіз 27, түнде 16 градус түнден жоғары. Шиелде сынап бағанасы күндіз 30, түнде 18 градус жылыны көрсетеді. Жаңақорғанда күндіз 31, түнде 19 градус жылы болады. Қызылордада күндіз 28, түнде 17 градус жылы.
АКШ доллары 378 теңге 90 тиын. Евро 423 теңге 74 тиын. Ресей рубли 5 теңге 87 тиын. Қытай юань 54 теңге 80 тиын.